Жаңа лауазымдағы қызметін Құмар Ақсақалов өңірдің тіршілігімен мәселелермен танысудан бастады. Жаңа әкім алғашқы апталардың өзінде барлық аудандарды аралап, ірі өнеркәсіп орындарында болып, кәсіпкерлермен ауыл шаруашылық тауар өндірушілермен танысты. Буквально за два дня. Екі күннің ішінде аудан әкімдерінің барлығын қабылдадым. Департаменттер мен басқарма басшыларының есебін тыңдап, инвесторлармен кездестік. Өңірдің басты мәселелерін анықтап, оларды шешу жолдарын талқыладық. Алда ауқымды жұмыс тұр. Ауыл шаруашылығы облыс экономикасының негізін құрайтын сала. Өңір басшысы бұл саланың мүмкіндігі зор екендігін көріп, одан әрі дамыту қажеттігін түсінді. Құмар Ақсақалов майлы дақылдарға арналған егістік алқаптарының жерлерін 1 миллион гектарға дейін жеткізу талабын қойды. 4 жыл бұрын бұл мақсатты орындау мүмкін емес деп көрінген. Әйтсе де 2020 жылы диқандар көздеген көрсеткішке жетіп, пайданы молынан алатын болды. Әкімнің тауарлы сүт фермаларын салу ұсынысы да әуелде сенімсіздік ұялатқан еді. Алайда Құмар Ақсақалов дегенінде тұрып, ауыл шаруашылығы саласын жаңа деңгейге көтерді. Небары 3 жылдың ішінде облыста жаңадан 12 кешен салынды. Тағы 16-сын құрылысы басталып, көп ұзамай іске қосылады. При запуске вот тех ферм, которые мы сейчас строим, жоспарланған 16 кешен іске қосылғанда өңірдің сүт өндірісінің көлемі тағы 51 тоннаға артады. Алдағы мақсат бұл көрсеткішті 1 миллион тоннаға жеткізу. Бұл күрделі мәселе, бірақ оны шешуге болады. Өңірде мал шаруашылығы да дамып келеді. Қызылжар ауданында мал шаруашылығы бағытындағы ет фермасы іске қосылды. Уәлиханов және Ақжар ауданында 2 мал бордақылау алаңы тұрғызылып жатыр. Жалпы айтқанда салада өсім байқалады. В сельском хозяйстве объем продукции вырос. Ауыл шаруашылығы нысандарының шығарған өнім көлемі 413 миллиард теңгеден 779 миллиардқа дейін жетті. Соңғы 5 жылдағы өсім 1,8 есеге артты. Алдағы жылдарға қойған мақсаттардың бірі өнім көлемін 1 триллионға дейін жеткізу. Облыстың индустриалды дамыту да жаңа дем алғандай. Петропавл ауыр машина жасау зауыты мен Киров атындағы зауыт күрделі модернизациядан өтіп, жаңа құрылғылармен жабдықталды. Облыс орталығында сұранысқа ие компьютерлердің шығарыла бастағаны өңір өнеркәсібінің жаңа деңгейге көтерілгенін айғақтайды. Алғаш компьютерлерімізді біз өзіміз алатын болдық. 2000 компьютер өзіміздің сол мектептерімізге. Сапасы жақсы, тексерілді. Енді басқа облыстарында сұранысы бар. Бүгін ғана мен өзімнің коллегаммен Ермек Боранбаевич Баржақпаевпен Ақмола облысының әкімімен сөйлестім. Олар да 17 мың компьютерге аламыз деп сондай бір жоспары бар. Қостанай облысында және де Павлодар облысында сұраныс көп. Жалпы республикада жыл сайын осы компьютерлерге, ноутбуктерге сұраныс өте көп. Өңірдің қаңырап қалған ғимараттары қайта қалпына келтіріліп, жаңадан ашылған өндіріс орындарының цехтары ретінде қолданылып келеді. Айталық, мына ғимарат түрік инвесторларының арқасында жаңа деммен жұмыс істей бастады. Өткен жылдың басында осындай күйде болған қабырғалары күрделі жөнделіп, қазір мұнда фанера шығаратын зауыт нарыққа пайдалы өнім ұсынып келеді. Инвесторлар жобаға 2 миллиард теңгеге жуық жұмсады. Много сейчас пустующих зданий вводим в эксплуатацию. Қазір бірқатар бос тұрған ғимаратты қалпына келтіріп, қолданысқа қайта беріп жатырмыз. 2017 жылы бос тұрған 300 мың шаршы метрдің 109 мыңы қалпына келтіріліп, жаңа өндіріс үшін есігін қайта ашты. Қазір 92 мың шаршы метрді құрайтын ғимараттарда күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Қалған 100 мыңға жуығын қалпына келтіру үшін инвесторларды іздеп жүрміз. Жұмсақ контейнерлер шығаратын зауытта дәл осылай ашылды. Жылына мұнда 1,5 миллион дана бигбэг жасалады. Компанияда 180 тұрақты жұмыс орны құрылған. Кәсіпкерлердің бұл бастамасы мемлекеттің қолдауының арқасында жүзеге асырылды. Бұл кәсіп орындардан басқа өңірде тұрмыстық химия шығаратын және металл мен пластик бұйымдары жасайтын тағы 2 фабрика ашылды. Облыс экономиканы әртүрлі бағытта дамытып жатырмыз. Тек қана ауыл шаруашылығы саласында ғана дамыту ол жеткіліксіз. Сондықтан жаңа фабрикалар мен заводтар ашылу арқылы біз облыс экономиканы әртараптандырамыз. Соңғы жылдар ашылған жаңа металлопластик заводы, тұрмыстық химия фабрикасы, вагон термос шығаратын заводты аштық.
2019 жылдың 11 қазанында Қызылжар арнайы экономикалық аймағы құрылды. Инвесторларға ыңғайлы жағдай жасаудың арқасында өңірде жаңадан өндіріс орындарын ашу көзделген. Алғашқы жыл инвесторларды тартуға жұмсалды. Атқарушы билік пен бизнесмендермен жүргізілген келіссөздер оң нәтиже берді. Петропавлдың өндіріс аумағы кеңейіп, қайта жандана бастады. Қазір мұнда трансформаторлар зауытының құрылысы жүргізіліп жатыр. Өндіріс барлық қуаттылығына жұмыс істеген кезде жылына 12 мың дана электротехникалық құрылғыны құрастырып шығарады. Өнімнің 95% ТМД елдеріне экспортталады. Өткен жылы Қызылжар экономикалық аймағында заманауи көтерме тарату орталығы ашылды. Облыста бұған дейін мұндай тауарларды орталықтандырылған түрінде сақтау, сату және тарату кешені болған жоқ. Орталық көкөніс қоймасы мен тауар қоймадан тұрады. Біріншісінде картоп, сәбіз, қырыққабат сияқты 2000 тоннаға дейін әлеуметтік маңыздылығы бар ауыл шаруашылық өнімдері бүлінбей сақталады. Три задачи, которые здесь решаются, это качество, это безопасность, значит, это увеличение налогов, значит, и, конечно же, снижение цены должно. Қойманың үш бірдей артықшылығы бар. Тауардың сапасы қауіпсіздігі сақталып, салық мөлшері азаяды. Осының арқасында бағасы да қолжетімді болады. Қазір облыс аумағына кірген барлық тауарды көріп, бақылап, салықтық төлемдерін реттей аламыз. Өңірде танымал брендті инвесторларды тарту бойынша ауқымды жұмыс атқарылды. Бұл өзге кәсіпкерлерге үлгі болатын өңірді дамыту дұрыс бағытта жүргізіліп жатқандығының белгісі. Оны инвесторлардың бірі немістің Класс концерні. Ауыл шаруашылығына қажетті үздік техниканы шығаратын компания өңірімізде де өкілдігін ашты. Биылдың өзінде комбайндардың алғашқы партиясы нарыққа шығарылады. Бұл завод қосқаннан кейін бұл жерде 100-ден аса, 100-ге жуық жаңа жұмыс ашылатын болады. Жылына 300 бірлік техника шығарылатын болады. Ол жаңа айтқанымыздай комбайн, трактор және комплекстер. Әрине, ашылғаннан кейін бағасы да арзандатылады. 50%. Бүгін, мысалы, комбайнның бағасы 120 миллион теңге тұрса, 50% 60 миллион теңге болайын деп. Сондықтан ол да біздің диқаншыларымыз, жалпы тек қана біздің облысымыздың диқаншылары ғана емес, Қазақстандағы диқаншыларымыздың жақсы нәтижелі жұмысты жасау үшін бір жақсы көмек болады деп есептейміз. 2019 жылы Ғабит Мүсірепов ауданында қоспа жем шығаратын Казмил зауыты ашылды. Сол жылы Биооперейшн зауытында крахмал мен балауыз жасайтын жаңа желілер іске қосылды. Ал 2020 жылы бұл кәсіпорын биоэтанол өндірісін бастады. Осылайша бидайды терең өңдеу жөндегі технологиялық желіні іске қосу кезеңі аяқталып, зауыт толығымен қайта құрылды. Запуском биоэтанол наше количество рабочих мест превысило 500 человек уже на заводе. Биоэтанол өндірісі іске қосылғаннан кейін жұмысшылардың санын 500 адамға дейін көбейттік. Жаңа жұмыс орындарымен қоса бюджетке құятын салықты мөлшерінде арттырдық. Бүгінге дейін 500 миллион теңге төледік. Инвестиция көлемі 12 миллиард теңгені құрады. Өңір басшысы өнеркәсіп саласына ғана емес, әлеуметтік салаға да көп көңіл бөледі. 2017 жылы Құмар Ақсақаловтың бастамасымен вокзалды жаңарту жұмыстары қолға алынды. Ол үшін Ресей темір жолының басшылығымен келіссөздер жүргізілді. 2020 жылы толығымен жаңарған вокзал халық игілігіне берілді. Жолаушылардың ыңғайы үшін мұнда барлық қажетті жағдай жасалған. Лифттер мен эскалаторлар пайда болып, күту залы кеңейтілді. 3 года эта работа проводилась. Вокзалды күрделі жөндеу жұмыстары 3 жылға жалғасты. Біздің вокзал республикадағы көне вокзалдардың бірі. Ауқымды жұмыстың арқасында толығымен жаңарып, келушілерді жаңа кейіпте қарсы алады. Әріптестерімді құттықтай отыра Ресей темір жолының басшылығына алғыс айтқым келеді. Жыл сайын облыста әлеуметтік саланы қаржыландыру көлемі артып келеді. Өткен жылы бұл бағытта 139 миллиард теңге бөлінген, биыл 177. Бұл қаражат ауқымды жобаларды іске асыруға мүмкіндік береді. Солардың бірі Солтүстік Қазақстан университетінің жаңа оқу корпусын тұрғызу бойынша жоспары. Болашақ корпустың орналасатын жері анықталып, қажетті қаражат бөлінген. Құрылыс жұмыстары басталып, биылдың өзінде аяқталуы тиіс. Жаңа корпуста 73 бірдей заманауи зертхана жабдықталып, болашақ мамандар кәсіби біліктілігін арттырмақ. Финансовые вливания в образование дают уже свои плоды.
Білім беру саласына бөлінген қаражат өз нәтижесін беріп келеді. Егер 2017 жылы мектеп түлектерінің 58% жоғарғы білім беру мекемелеріне оқуға түсетін болса, өткен жылы бұл көрсеткіш 69%-ке дейін жетті. 2017 жылмен салыстырғанда өзге өңірлермен елдерге барып оқитындардың үлесі 30%-тен 12%-ке дейін азайды. Колледждерде білім беру сапасы жақсарып келеді. Өткен жылы орта арнаулы білім беру орындары 1,2 миллиард теңгеге жаңа құрылғыларды сатып алып, материалды техникалық базасын жақсартты. На будущий год 5 колледжей, которые будут модернизированы. Келесі жылы 5 колледж модернизациядан өтеді. Осы мақсатқа 1,5 миллиард теңге бөлінеді деп жоспарланған. Біртіндеп өңірдің барлық орта арнаулы білім беру нысандары жаңаратын болады. Осының бәрі білім деңгейін арттыратыны сөзсіз. Соңғы 2 жылда 249 білім беру нысаны күрделі жөнделді. Мемлекет бұл мақсатқа 10 миллиард теңге жұмсады. Солтүстік Қазақстанда жаңа мектеп алғаш рет 2007 жылы салынды. Соңғы 2 жылда облыста 3 жаңа білім беру мекемесі тұрғызылды. Келесі оқу жылында тағы бір мектеп оқушылар үшін есігін айқара ашады. Петерфельд ауылында Назарбаев зияткерлік мектебінің үлгісінде мектеп ашылды. Осындай жобалардың арқасында ауылдық мектептердің білім беру сапасы жаңа деңгейге өсті. Бұл саладағы кадр мәселесі шешілген. В нашей области объем финансирования образования достиг 95 миллиардов тенге. Біздің облыста білім беру саласын қаржыландыру көлемі 95 миллиард тенгеге дейін жетті. Өткен жылы бұл көрсеткіш 86 миллиард тенгені құрады. Мектептер мен балабақшалардың барлығы бейнебақылау жүйесімен қамтылған. Мұнда 10 мыңнан астам бейнекамера орнатылған. Мектеп автопаркі жаңартылды. Биылдағы 18 автокөлік. Мектепке қажетті жиһаз, спорт құралдарын сатып аламыз. Денсаулық сақтау саласының қондырғылары жаңартылды. Солтүстік қазақстандық ауруханалар заманауи МРТ, томограф, цифрлық маммограф, УЗИ, рентген және ангиограф аппараттарымен толықты. Мынау денсаулық сақтау саласының көрсеткіштері де жақсарып жатыр. Мысалы, онкологиядан өлім 13%-ке, былтырғы жылмен салыстырғанда 19 жылмен салыстырғанда азайды. Инфарктан 10% азайды, туберкулез аурумен де 36% азайтқанын көріп отырмыз. Бұл әрине жаңа оборудование алғанның бір нәтижесі деп айтуға болады. Өңірде аса ірі жоба, көп салалы аурухананың құрылысы қарқын алды. GCI халықаралық стандарттарға сәйкес тұрғызылатын емдеу мекемесі республикада осындай үлгідегі алғашқы аурухана болмақ. Наши люди никогда никуда не должны уезжать. Бұдан бұлай біздің тұрғындар шетелге барып емделмеу керек. Қажетті көмекті осында алады. Керісінше шетелдіктер осы ауруханаға келеді. Бұл республикадағы ең озық аурухана болуы тиіс. Халықаралық деңгейде жабдықталып, жоғары технологиялардың арқасында сапалы медициналық қызмет көрсетеді. Түрік әріптестерімізбен бірге заманауи менеджментті енгіземіз. Облыс орталығы үлкен құрылыс алаңына айналды. Қолданысқа берілетін көп қабатты үйлердің саны жылдан жылға артып келеді. Өңір басшысының бастамасымен құрылған жаңа қала бағдарламасы аясында Петропавл өсіп жаңарып келеді. Жаңа үйлерді тұрғызу үшін тозығы жеткен жер үйлер бұзылып, жаңа шағын аудандар пайда болып жатыр. Жас өркен, береке шағын аудандары қаланың көркіне айналды. Қарқынды құрылыс жұмыстары Уәлиханов көшесінде де жүргізіліп жатыр. География строительства жилья охватывала не только областной центр, но и районы. Құрылыс облыс орталығында ғана емес, аудандарда да қарқынды. Бүгінге дейін елді мекендерде 609 баспана тұрғызылды. Биылда бұл жұмыс жалғасын табады. Тұрғын үй қоры тозығы жеткен жер үйлерді бұзып, орнына жаңа көпқабатты үйлерді салудың арқасында жаңартылып жатыр. Соңғы 3 жылда осындай 1000-ға жуық ескі үй бұзылды. 1000-нан астам отбасы баспана мәселесін шешті. Биыл тағы 700 жер үйді бұзып, болашақ көпқабатты үйлерге орын босату жоспарланған. Ауыл тұрғындарын баспана мәселесімен қатар жолдардың сапасы да алаңдатады. Елді мекендердің ішіндегі жолдар ондаған жылдар бойы жөнделмеген еді. Оларға да кезек жетті. Жергілікті атқарушы билік жолдарды қалпына келтіру үшін бюджеттен 5,8 миллиард теңге бағыттады. Бұл 2019 жылмен салыстырғанда 8 есе көп. Бөлінген қаражат 74 елді мекеннің жолдарын жаңартуға мүмкіндік берді. Маңызды туристік нысандарға апаратын жолдардың да жағдайы жақсарды. Енді Шалқар Имантау курорттық аймақтарына кез келген жақтан оңай жетуге болады. Всего за 3 года улучшено порядка 30% дорожной сети.
Небәр 3 жылдың ішінде облыс жолдарының 30% жақсарды. Бұл жұмыс биылда жалғасады. Негізінен аудан орталықтары мен бұрынғы аудан орталықтарға көңіл бөлеміз. Қала тұрғындары мен қонақтары облыс орталығының абаттандырылып жатқандығын байқап, оң бағасын беруде. 4 жылдың ішінде 386 ауланың асфальты жаңартылды. 261 балалар ойын алаңы орнатылды. 2017 жылы ескі жарықтандыру жүйесін ауыстыру жобасы басталды. Нәтижесінде 40 көшеде 6500 жарық диод шам орнатылды. Облыс орталығында 13 жаңа саябақ құрылды. Теперь наша задача сделать параллельную улицу Конституции в таком же стиле. Ендігі мақсатымыз Қазақстан Конституциясы көшесіне параллельді Брусиловский көшесінде осы стильмен жабдықтау. Мұнда тарихи жәдігерлер бола алатын ғимараттар баршылық. Оларды қалпына келтіріп, қаланың көркіне айналдыруымыз қажет. Көріп отырғанымыздай 4 жылдың ішінде облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың бастамасымен өңірде ауыз толтырып айтарлықтай жұмыс атқарылды. Ауқымды жобалар ауқымды қаражатты талап етеді. Егер 2018 жылы облыс бюджеті 165 миллиард теңгені құраса, 2020 жылы 324 миллиард теңгеге дейін жетті. Ал биыл 330 миллиард теңгені құрады. 2021-2025 жылдарға арналған кешенді жоспар өңірдің дамуын жаңа кезеңге шығарады. Жаңа жоспарға сәйкес негізгі бюджетке жыл сайын 100 миллиард теңге қосылып отырады. Бүгінгі қаражат өңір үшін маңызды салаларға, яғни медицина, білім беру, кәсіпкерлік, өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы мен абаттандыруға бөлінеді.